Есть мы скотёр. Короче, запись Аружан Болган. Болган деген екі запись бар. Аружан қазір личкаңа жіберем, я көріп үйреніп аласың, ақма. Аха. Ача сен сабақта жіберіп алдың. Қолың босамай қалды ма? Қолым босамай қалды. Одан былай босайтын болсын, ақма. Аха. Ладно, келесі 8-ші, 9-шы мысалға. Ашты, если қараңыздар, 9-шы мысалы былай болсын. Y тең 7 синус x болса ше, 2x x мысалы. Өзгере ме бір бәле? Жоқ, жоқ, өзгереді. Өзгереді. Неге өзгереді? Иә. 7 есе y бойынша. Иә, 7 есе y бойынша өседі. 7 есе созылады. То есть байғара минус 7-ден 7-ге дейін бе? Иә. Сонда бұның мәндерінің облысы минус 7-ден 7-ге дейін болады. Минус 7-ден 7-ге дейін болады. Бірақ ағай айтады ғой, типа минус 1-ден 1-ден асамайды деп ше. Жоқ, қада ол синус x болған кезде ғой. Ал енді нақты өзгерістер енгізген кезде өзгереміз ғой. Йо-мой, сымбатқа жібермеппін ғой мен. Кешір, сымбат. Қазір мен жіберемін сымбатқа. Ай, сымбат, математика деген группаға кіргізесіңізші. А, бопты, кіргізем. Бізге жаңадан хабарлаған деп. Кім жоқ айтпақшы, Алия жоқ, ә? Алия жоқ. Так, Алия, иә, Алия жоқ жоқ. Бірақ ол есіп көрді ғой барлығы. Білді болатын сабақтан. Қазір бізде Тоғжан менен сұранды. Все, ладно, бай, түсіндік қой, әділет не үшін минус 7 мен 7-нің арасы болғандығын түсіндік? Иә, иә, түсіндім. Енді қараңыз. Ал синусының алдында коэффициент тұрса, сол коэффициент. Тұрса, сол коэффициентпен өрнектей саламыз. Ал енді қараңыз, y тең 7 синус x қос азайтылған 5 болса ше, если. Бұлай болатын болса, допустим, енді қараңыз, ол кезде қандай болады? Минус 2 мен 2-нің аралығы алмай ма? Минус 2 мен ненің аралығы? Иә. Жоқ, минус 12 мен 2-нің аралығы болады. Минус 12 мен 2-нің аралығы болады. Мынаны әдені қарасыған кезде минус 7-нің аралығы болады. Екі жақтан да 5-ті алып тастайсың ғой. А, мәндеріне 5-ті азайтылады. Иә, короче, бұны официально есеп, былай есептейсіңдер. Так, бірінші синус x-тің өзін жазасың. Айтасың, ол минус 1 мен плюс 1-дің аралығында жатыр дейсің. И потом сен оның алдына 7 деген коэффициентті қостың, значит, сен мына жақта да минус 7 мен минус 7 плюс 7-нің аралығы дейсің. И потом сен ол жерге қостың, азайттың минус 5-ті, значит, екі жақтан да 5-ті азайтуың керек. Минус 7, минус 5, ол жерге минус 12, мына жақта 7-тен 5 алдың болады. Сонда минус 12 мен 2-нің аралығы. Қосылмай ма ағай? Жоқ, қосылмайды. Азайтылады ғой, азайту болып тұрған кезде азайтылады. Плюс та минус. Иә, сен айтып отырсың ғой, екі жаққа қарап былай плюс болып өтпей ма деп отырсың ғой. Иә. Именно осы жерде мәндер облысын тапқан кезде ондай нәрсе істемейміз. Екі жақтан азайтқан кезде азайтып отырамыз, қосқан кезде қосып отырамыз. Көбейткен кезде көбейтіп отыр. Байқасаң ба, мен көбейткен кезде бөлген жоқпын ғой, дұрыс па? Мен екі жақты тоже көбейттім ғой, бөліп өтеді деп бөліп жіберген жоқпын ғой. Сондықтан именно мәндердің облысын тапқан кезде осылай істейміз. Түсіндік қой, осы тәсілді. Иә. Косинус. Жазып ала беріңдер. Мына жақта 11-ші мысалды жазып қояйын мен. Сұрақтар болса, сразу сұрап отырыңдар ше. Хорошо. Ағай, оныңызға қайдан шықты дедіңіз? Абада жазып отырсың. Қалай дейсің? 12. 12 қайдан шықты дейсің ба? Иә. А, екі жақтан 5-ті алып тастадық қой. Минус 7-ті, минус 5-ті алып тастадық. То есть, короче, мен енді былай түсіндіремін енді, амалым жоқ енді. Бүйтіп айтамын енді. Вот. Енді қара. Мына жақта 7-ге көбейттік, енді 5-ті азайтып отырдық қой. Сонда мына жақтан да 5-ті азайтамыз. Мына жақтан да 5-ті азайтамыз. Көрдің ба? 7-ге көбейткен кезде мына жақта 7-ге көбейтіп жердік. 5-ті азайтқан кезде мына жақтардан да 5-ті азайтамыз. Сонда минус 7, минус 5 болды, минус 12. Потом 7 синус x минус 5. 7-тен 5 алсам 2 болады. Жауабы минус 12-ден 2-ге дейін болады екен. Түсініп па? Иә, түсініп.
Енді қара, 11-ші мысалға қарасақ, y тең синус x көбейткен косинус x деген функцияның мәндерін олысын табыңыз дейді. Кімде қандай идея бар наған қарасаңдар? 2 көбейтілген 2-ден 1 деген басақ болмай ма? Болады. Не болмайды? Қалай? 2-нің де мәндерінің нелері минус 1 мен 1-дің арасы емес пе? Соны жазсақ болмай ма? Жоқ, жоқ. Вот именно осы жерде. Косинус деген ол 11. Короче, анау түрлендіріп шығару керек болса. Иә, түрлендіріп шығару керек. Қыздар, жігіттер, қараңдар. Когда осындай көп шуалаңқау кейін кезде оларды бір тригонометрияға айналдырудың жолын ойластыруымыз керек. Біреу қып қоймыз деп, мына сияқты 7 синус 2x деген сияқты, синус 5x деген сияқты бір неге айналдырып жүруді ойлауымыз керек. Ал мына екеуін біріктірудің единственный жолы формуланы саламыз. 2-ден 1 синус 2x деген. 2-ден 1 синус 2x. А, я. А, бұл енді 2-ден 1 синус 2x-ін анталогы болса, минус 2-ден 1 мен плюс 2-ден 1-дің арасы болса ма? Я, я. Короче, синус 2x-ні минус 1 мен плюс 1-дің арасы алдында 2-ден 1 коэффициент қойып тұрғандықтан екі жақты да 2-ден 1-ге қойып жібереміз де минус 2-ден 1 мен 2-ден 1-дің арасы болса. Дәл солай. Дәулет эврика дейді. Давай, эвриканды паша түсіген. Қазай. Әлі не ауатсы ма? Қандай сформулировать ететсі ма? Жоқ, бағана. Алтыншы деп. Алтыншы деп? А, оңай жол ма? Иә. Паша тонда қазуа. Дәулет қазу орталарыңызда алтыншы есептің оңай жолын көрсетеді. Мен қайтадан көрінеді ма? Иә, көрінеді. Бана алдым жазып қандай? Ә, болтаптым. Тоқта, мен өзім жазып берсем, өзім жазып берсем, өзім жазып берсем. Қой бер. Так, ау. Всегда тік жақ шалады. Иә, тік жақ шалады. Косинустарда всегда тік жақ шалады. Так, алтыншы есептің формуласы қандай? Так, тоқта, алтыншы есеп міне. Y тең x қосылған 3, x азайтылған 2. Вот. Ал, дәдіп, пашып. Ай, ойшым, мұнда екен омағына сәл дұрыс түсінікті жол жа. Y-тің санының орнына қаншаны берген кезде, мынау 2x бар ғой бір-бірімен. Екі бетте тұрғанда таңбалары да сандарды бірдей болса, екеу келесі бетке өткенде қысқарып кетеді ғой. Сол кезде қарасаңшы мына қараңыз, сен мына y-дің орнына 1-ді қойған кезде x плюс 3, x минус 2 ғой. Иә. Сөйтіп мына жаққа көбейтіліп өтеді ғой. Сөйтсе бұл x минус 2 тең болады x плюс 3-ге дейді. Иә. Сөйтіп мынау x пен x-ді қысқарады да мынау екеуі тең болмай қалады ғой. Қандай жағдайда тең болмай қалады? Мына y-дің орнына қандай сан қойғанда? 1-ді қойған кезде ғана тең болмай қалады деп айтсың ба? Иә, бірді қойған кезде ғана тең болмай қалады дегенде қалған мәнінде уже бір бірімен азайтылады, үйтеп береді, x табылып кетеді да. X табылмайды ма, сондай екеуі мынандай жағдай болып қалатын жағдай екен. Болды, более нормально. Төбесінде ше. Иә, енді қараңыз, давайте былай қояйық онда. Y тең болады 5x қосылған 3, мысалы үшін 12x қосылған 4 десек, бұған қалай істейміз? Мынау қойып тұру керек қой мәндерді. Жоқ, былай қойса болады қазір. Қазір айтамын. 5 бөлінген 12-ні қойса. 5 бөлінген 12. Наған мына екеуіне кері сан ала саласың ба? Иә, мысалы қараңыз. 5 бөлінген 12. 12 көбейтілген 12x дейміз мысалы ше. Қосылған 4 дейсің. Плюс қосамыз 4-ті. Ол ақшаның сыртында тұрады. Кейін барып салып. Оны теңестіреміз. 5x плюс 3-ке дейміз да. Сөйтіп кейін номинал қысқарады ғой. Сөйтіп 5x. Сөйтіп номинал тоже қысқарады да. Бір бүтін бір сан шығады ғой. Болды. 5 бөлінген 3 деген сан шығады да. Сөйтіп бұл 5x-ті ана жақта. Номинал қысқарады да. Сөйтіп плюс 3-ке 5 бөлінген 3 деген оңай алады. Болды. Былай алсақ болады деген. R дейміз да,
Slash 12'den 5'te алмаймыз. Қалған барлық мендерді аламыз деп айтамыз ғой, мындай бөлшек кезде. Басқаларыңыз түсіндіңіздер ме, түсінбедіңіздер ме? Иә, түсіндік. Түсіндік. Аңыздар. Бағыл алай, типа мана бағанадан қарап отырмын да ше. Мынаны ше, мынаны. Алмас аламыз деп қоямын. Осында тек сызықты функция болған кезде, сызықтық немесе бөлшектік функцияларда. Алдағы квадраттарда қиын болып кетеді. Онда форма құрастырайық та мынаны. Битик, короче. Вот. Ну, ошень мен. Вот, мысалы, мындай күйдегі форма келген кезде, коэффициенттер мен келген кезде, допустим, y тең k x қосылған, допустим, бір n деген s дик k x қосылған s и m x қосылған d дикті, допустим, осы кезде осы функцияның мәндерінің облысы, k-ге тең минус, я минус x-тен k бөлінген m-ге дейін и k бөлінген m-нен плюс x-ге дейін болады, түсінді? Осындай не құрастырсақ та формула. Мына форманы жазып қойыңдаршы онда. Жазып қойды мына формула. Дәулеттің формуласы жазып қойыңдар ішіне. Не жазып қойыңдар? Ал үстіңше онда kx қосылған s ма төбесінде? Иә, kx қосылған s деген мұндағы бос мүшелері сандар да кәдімгі. Ал k деген мына жерде x алдында коэффициент, мына жерде m деген x алдында коэффициент болады. M D деген мұталіп дәулет пен сосын. Так, енді қара. Ой, ой. А осы рәсімді патент деп отыр ғой өзіне. Дәулет, енді сен мынаны ойлан. Ай, мәне жатсап ойланды ғой, прямо өйстіп ана сіздің айтқан тыңдаймын да мынау анама ойланып отырмын, оңай жол бар сияқты да, түсінікті тұр. Мынаны қайтамыз онда, дәулет. Мынаны ойланып, мынаны сақтап көрейікші, короче. 3x квадрат қосылған 7, 2x азайтылған 5 деп көрсетші. Ай, сразу құптырам жіберсеңші, ойланысы да біраз. Біраз ойланысы дейді сен. Эй, ана формула, ортақ форма табайын деп отырмын. Қанда мынау ше, мына жерге жазып қойыңдар. X тек қана бір дәрежелі болған кезде ғана, бір дәрежелі. Уже дәреже өскен кезде бұл форма кемей қалады. Бұл енді осындай бір дәрежелілік, осындай бөлшектік рационал функцияларға арналғанда, а мынандай болып келген кезде уже кәдімгі жолға саламыз. Вот именно осыны мен сіздерге көрсеткім келеді. Осыны қайта айтамын. Енді ары қарай кете берейік, дәулет ойланады кез. Дәулет, мен мынаның тура жандегі жолын көрсеткенім сияқты көрсетемін да, сен кейін оңай жолдар болса қарап көр. Мен де қарап көремін, по сути бәріміз қарап көреміз. Дәулет қандай емес, оның нәрсені бәріміз іздеуіміз керек. Так, мынаның мәндерінің облысын қалай табамыз? Вот, қара. Мынаның мәндерінің облысын қалай табамыз? Y тең, басынан жазайыншы мен. Y тең болады, 3x квадрат қосылған 7, 2x азайтылған 5, иә? Вот. Тура жаңағыдай идеямен алайық. То есть мынаның астында 1 бар деп ойлаймыз да, ортақ бөлме 2x минус 5-ті беріп жібереміз. Мына жаққа 1-ді беріп жібереміз. Енді қараңыз. Арғарып шешеміз. Ой, қараңыз. 2x-қа y көрсем, 2x y болады. 2x-қа, жоқ, минус 5-ке y көрсем, минус 5 y болады. Тең болады, 3x квадрат қосылған 7. X квадрат тұрған жаққа қарай не қылайық та, бәрін өткізейік та, сонымен квадраттық теңдеуге кейін келдірейік. 3x квадрат қосылған 7 и... Мына жерден y-ті жақшаның сыртына шығару керек. Жоқ, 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 бетек. Азайтылған 2x y дейік, и минус 5 y тең болады 0 дейік. Түсіндір ма бәрін бір ретке жинағанымды? Да, да. Түсіндір, ә? Енді қараңыз. Енді мұны біз мынандай күйге келтіруіміз керек. Ax квадрат плюс bx плюс c тең 0 деген квадрат түрге келтіруіміз керек. То есть бірінші 3x квадратқа ұқсайтын еш нәрсе жоқ, соны да сол күйінде жазамын. Содан x-і бар тұрған, x-і бар жер мынау ол менде. Мынау отдельно тұр да. Значит, соны жазып қоямын. Қалай жазамын? Минус 2y-ді бірінші жазайықшы, разница жоқ қой. 2y x
Osman 2 2 2 2 2 2 2 2 2 Потом қара. Қосылған 7 азайтылған 5 y. Тең болады 0-ге. Вот осы жерде я айта бер. 5 y-ның алдында плюс плюс болмай ма? А, плюс болады екен, я дұрыс айтасың. Молодец, оған байқады. Так. Вот көрдік, я x квадрат минус 2 y x қосылған 7 қосылған 5 y тең 0 деп квадраттық кеге келді ма? Келді. Енді вот осы жерде дискриминантты табамыз. Дискриминант тең болады. Мына минус 2 y квадраттасам 4 y квадрат болады. Азайтылған 4 еселенген. Мына жерде 3 тұр. Және жақшаның ішінде мынаның барлығы сының рөлінде тұр ғой. Сондықтан 7 қосылған 5 y деп жазамын. Вот, мына дискриминант. Мен енді қазір мысалға x, x бір x екіні тапқан кезде дискриминантты түбірден шығаруым керек қой, дұрыс па? Дискриминантты түбірден шығаруым керек, ал түбірден тек қана оң сан ғана шығады. Сондықтан мен бүйтем 4 y квадрат минус, так, мынау 12, 12-ге 7-ні көрсем минус 84, 12-ге минус 12 плюс 5 болса минус 60 y. Вот осы 0-ден үлкен болу керек. Немесе 0-дің өзі шығу керек. Теріс сан шығуға болмайды. Сондықтан 0-ден үлкен деп айтамын. Сонда осыны қазір шешуім керек. То есть мына жерде 4-ке қысқартып жіберсем болады. y квадрат, потом минус 15 y, минус 21 үлкен мольден. И мына жерде ветпен шыға мынау? Шетмен шықпайды, значит дискриминант, тағы дискриминант табамын. Түбірін табамын да осы теңсіздікті шешсем, сол кезде y-дің мәндерінің облысы шығады. y-дің мәндерінің облысы шығады. Дискриминант 225 қосылған 84. 309 ба? 309-дан түбір шықпайды, иә? Так, қара. Вот, енді мынаны бүйтеміз. Y1-де 2-ні табайық. 0-ге айналдыршының нүктелерін табайық. Мына жақта плюс 15, плюс минус түбір астында 309. Одан кейін астында 2 болады, иә? Мына жерден былайынан сызамыз. Канал жазықтыққа. Арасын бояймыз. Вот. Мына жерде мынау бірінші y-дің бірінші мәні 15 қосылған түбір асты, а жоқ, азайтылған алайық, бірінші кішкентай айналамыз. Азайтылған 309 бөлінген 2. Бұл бізде теріс сан, иә? Әлде теріс сан болмай ма? Теріс сан болады мынау. Негізі 309 деген сөз 225-тен көп қой, теріс сан болады. Мынау 15 қосылған 309 бөлінген 2 болады да, 2-нің арасында 0 бар. 0-ды мына жаққа беріп көрем. Мына жаққа берсем 0, 0 минус болады да, арасы минус, 2 шеті плюс болады. Ал бізге керек аралық 0-ден үлкен аралық керек. Значит, мынау мына жақтан болады и мына жақтан болады. Сонда мына функцияның мәндерінің облысы минус шексіздіктен 15 азайтылған түбір асты 309 бөлінген 2-ге дейін бірігу белгісі 15 қосылған 309 бөлінген 2-ден плюс шексіздікке дейін болады. Бар ма сұрақтар? Ғайын ол, қысқартылған түрі ма? Қысқартылған түрі емес, кәдімгі несі? Қысқартылған түрі жоқ бұны. Енді мен просто так наугатына функцияны жаза салдым да и осының мәндерінің облысын табуды көрсеттім. То есть сіз оны ортақ бөліп беру арқылы кәдімгі квадраттық күйге келтіріп аласыз. Вот ключевой момент мынау. Мына жерден дұрыс кетсеңіз ары қарап қайтадан дұрыстауиә дискриминантты 0-ден үлкен деп аласыз и потом оның 0-ге айналдыршы нүктелерін тауып зерттейсіз да аралық бойынша и сол кезде сізге керек аралықты аласыз сол мәндерінің облысы. То есть мына жерде ана аралықта алынмайды да. Осы аралықтағы нәрселерге y тең бола алмайды. Мысалы, бұның аралығында 0 бар ғой. Мынау ешқашан 0-ге тең бола алмайды мына жер. 0 деген мәнді қабылдай алмайды мына y. Сондай нәрсе шығады. Түсіналдық па, түсінамадық па мынаны? Түсіндік. Так, оны. Бұндай есептерден Құдай сақтасын. Қой, үйтіп айтпасай. Батырға оң солы бір деген әңгіме. Сақ, оқып кететін сақшы. Жоқ, бұны ше? Үйреніп аласыңдар, бұны мынау дискриминанттан четке шығатын мәнмен шығып кететін мынандай нелер бар да, оны кейін б топтың с топтың есептері ғой олар. Сол кезде түсініп аласыңдар, оны мен түсіндіріп беремін. Тригонометрияны түсіндім, в принципе болды. Біз бүгіндікке нормально өттік ше, барлығын түсініп алдық. Енді есеп шығара берсек болады, болды. Мәндер облысынан, бірақ бұдан да асып кеткен түсініксіз есеп жоқ. Осында осыларды түсініп алсақ болды, главное y-дің қабылдай алатын мәндерін ойлансақ болды да. Әуе. Иә. Ана бір мысалды көрсеттіңіз ғой, 7 синус x деп ше.
Onun anıktağı oblası minus 7'den plus 7'ye deyin. Yok, menderinin oblası minus 7'den plus 7'ye. Evet, menderinin oblası. Aha, ya ya ya. İşte tüp, eğer minus 7 dursa şu, sinüsünün alındı. Bari bir soru oldu. Öte dur sıra koydun, bırak bari bir soru oldu. Eğer çeng bu adı minus 7 sinüs x bu adım olsa, karısı, birisi sinüs x'nin özün minus 1'men plus 1'den aralığında devalayık da, ip atom aldığına minus 7'nin kovitkenimizin, iki şahtıdan minus'a kovitik. Mırana minus'a kovitsen, plus 7 болот, минус 7 көтсөң. Теңсиздик белгиси алса да, мына жакта 1-ді минус 7 көтсөң, минус 7 болот да. Сонда по-любому минус 7 мен плюс 7-нин аралыгы деген әңгіме шығады. Мынаны былай айналып қойған дұрыс. Да, жарас. Иә. Сөзінде айтасың, минус 7 мен плюс 7-нин аралығы деп айтасың. Разница жоқ. Бірақ енді сұрағың дұрыс негізі. Бопты. Так, мынаны жазып алыңдаршы, мынау бізде нешінші мысал мынау? 12. 12. Бұл жазып алыңыздар, есептеп уже есепке кірісерсіңіздер болады сонымен. Бастайсыңдар болады. Мен есептерді жіберем қазір. Мен да қазір сізді жазып отқан кезде мен есеп жіберейін уже. Сұрақтарыңыз осы, сұрақтарыңыз қойып алыңыздар. Осымен бітеді ма қазір? Иә, бітеді деп отыр. Қара, қазір 11 минуттан кейін ровно 2 сағат болады. 2 сағат қалай зырлап өткенін өзіміз де білмей қалдық. 2 сағат бойы есептерді түсіндіріп отырдық, в основном. 2 сағаттың 1 сағат 50 минут мен сөйледім. Сендер тыңдаңдар. Қайта. Мәндер жүрген. Қалайсың? Біз не үжелі онақ мен сөйледік. Ой, айтам енді одан көп болған шығар. Запис жүріп жатыр, құдай қаласа 40 минуттың үшеуін тауысып отырып қой, үшінші. Үшеуінің де записін көре алмай қалған кісілер, себепке байланысты көре алмай қалған кісілер сіздерге жіберетін боламыз. Атлет Арбат случай Инстаграм мире подписывайтесь. Одан кейін. Болғанша қазір жазуды үйретсек ше, мынан барлығын жазып сайын деп тұрмын Инстаграмда. Енді қандай болады? Осындай запис болады екен, мен мысалы сәл бір шаруашылық болып мен қатыспақ қоя салайын деп кетіп қалу жоқ. Живой кәдімгідей менің лекциямды тыңдап, мен саламды алыңыздар. Живой. Неге десеңіз, сұрақтар қоя аласыз, түсінбеген жерлеріңіз сұрай аласыз. Запистен көрген кезде сіздер всего лишь записте не болған нәрсенің бәрін қарайсыздар, и все, арғырап сұрай алмайсыздар, түсінбеген жерде. Негізі шын айтсам ше, аға, как будто курста өтіп жатқандай болады, қандай болады ше. Конечно, даже бұның өзінің артықшылықтары бар ғой, сендер өздеріңе удобно жерде болып, удобно положениеде отырасыңдар, қалған нәрселеріңді ішіп жеп отыра беріңдер, мысалы бар еркін ұстайсыңдар. Мен де мына жерде өзім еркін неден үйдемін. Дистанционно комфорт деген. Комфорт қосылды. Иә, вот. Тура сол курс бар, бірақ комфорт бенде. Иә. Жалпы коронавирус, в общем, бізге минусымен қоса өте көп андай плюстарын да алып келді. Қарағыз демейсің, сот қышқылап отыра бересің. Иә, и потом мысалға бүгін мен жаңалықтардан көрдім да, Қазақстанда, в целом, бүкіл әлемде экология өте қатты тазарып жатыр, ауалардың бәрі тазарып, жануарлар қайтадан жанданып, океан тазарып жатыр дейді мусорлардан. Мусор тастамай қойған дейді да. Енді производство тоқтағаннан кейін уже андай загрязнение жоқ та. Көрдіңіздер ма? Коронавирус тем самым доказал, кто на самом деле является вирусом деп, типа сөйтіп айтып қойған, бір немен, юмормен не қылып қойған. Бірақ адамдар ол вирус. Ну, ну. Мы же загрязняем сон. Ну, вот именно. Солай. Прям біз емес енді негізі. Итальянецтер ғой ма? Бол енді, сіз ана неге өтіп кеттің? Арасында Қытайда бар десе. Обсуждениеге өтіп кеттің слишком. В общем, жазып алыңыздар ма барлықтарыңыз, иә? Айта бер, айта бер. Осыдан кейін бір сұрақ та ше. Сұра. Қалай мектепке барамыз? Үйде осылай отыра беру керек қой. Бұл сұрақты сен. Ол сен қойсаң жарайды. Амал қайыр ұстап қалдық негізі ше. Бұл сұрақты сендер қойсаң да жарайды ғой, сендер екі айдан кейін мектептен келесіңдер. Бұл сұрақты 9-шы жастар қойса не істейміз сосын? 8-шы жастар ше. Кеше осыны ойланып отырып дәулетке қойды. Оларда кайф ұстап отыр, конкретный кайф ұстап отыр олар. Жоқ, әлі олар кайфіне кірген жоқ қой, просто енді онлайн дертен көріп алса уже мектепке бару олар барғысы келмей қалады. Так олар әлі көзін таба алмай жүр ғой.
Тағы нелер бар ма, маған сұрақтар бар ма? Ай, бағана шек турасын. Бір, ай, бір сұрақ қойыңыз. Қой. Түр асынан негізі плюс минус 2 шықпай ма? 4. Қара. Егертен турас. Тұрмас, осықпаңдар. Егертен турасы x, егертен болады. X-тің орнына 4 қойсақ, ә, мысалға. Вот, егер тең болады, 4-тен тек қана 2 шығады. Неге? Минус 2 шықпайды себебі. Не, шықпайды минус 2. Қараңыз. Сіз енді, именно осы жағдайда ше, қайтып, мысалы. Қарата көрсе, қараңыз, енді, Y-дің орнына минус 2-ні қоясыз, сөйтіп, минус 2-ні квадраттасаңыз 4 шығады. Квадраттадың ғой сен, вот именно квадраттадың ғой сен оны. Значит, сен оны квадратты функциясы сен. Жоқ, егерден x квадратқа салсай сен онда оны. Жоқ, неге бұл жерде y-дің мәні болып тұр ғой, y-дің мәні. Жоқ, сен осы жерде y-діңді қара, y-діңді 4-ке теңестір да, 4 тең x квадрат де. Сол кезде ғана x тең плюс минус 2 шығады. Бірақ бұның өзі x-дің мәні ғой, көрдің ба? X-дің мәні ғой бұл. X-дің 2 мәні. Y-дің бір мәні шығып тұр. То есть X-дің 2 мәнінен Y жиынындағы бір ғана мән пайда болып тұр да. А не наоборот. Бір X-тен 2 мән шығып атқан жоқ. Бір X-тен 2 мән шығып атқан жоқ та, 2 X-тен 1 мән шығып атыр. Ағай, есің қандай болса ше? Ағай. Ау. Y тең 3-ші дәрежелі түбір 8 болса. Y тең А, игр куб тең 8 болса ма? Жоқ. Игр тең 3-ші дәрежелі түбірдің астында 8, да? А, болды, тоқта. Игр тең 3 түбірі 8. 3 түбірі 8 болса, бұдан 2 болады, иә. 2 болады ма? Иә. А, минус 8 болсаң, минус 8 шығады, да? Енді қараңыз, ай. А, айтыр. Мен қазір жазамда қарап отырмын. Тоқта, а, босат берді саған. Сау. Ішімізді. Тең. Төртке де. Енді қараңыз. Сау. Ежімізді бұлай алып көрейік. Минус 2 тең болады. Бір асты X-қа. Ішімізді. И минус 2-ні квадраттаймыз. Түбірді квадраттаған кезде X шығады. Енді X'in 4 болды. Сөйтті, енді қараңыз. X'in орнына 4 қоямын да мен неқта. Сол кезде Y тең плюс минус 2 қоямын. Вот именно мына жерде сен квадратта жүрдің ғой мына. Мынау сенде критикалық момент. Сен жерде минус 2-ні квадраттап жібердің. Уже сен тікелей сенде түбірасты X, түбірасты X. Мына жерде даже мынауың дұрыс емес қой сен. Мынандай ғой, түбір асты x тең болады минус 2 деген нәрсе, оның шешімі жоқ қой даже. Көрдің ба, сенің өзің шешімі жоқ қой. Түбірден минустан шықпайды ғой. Түбірден минустан шықпайды ғой ешқандай. Бит қойықтан ба? Бит қойықтан? Жоқ ма, ей, сендер кезінде шығаратын ендері қарасыңыз. Түбір асты 4 тең болады плюс минус 2 деп шығаратын ендері ғой, не болды? Жоқ, ондай нәрсе жоқ. Дәулет, сенде андай бір... Ол типа Y квадрат тең 4 болып тұрса... Е, мынандай ғой ол, мынаны айтасың сен. Y квадрат тең болады... Жоқ, Y емес, X квадрат тең болады... X квадрат тең 4. X тең плюс минус 2 дегенді айтасың ғой сен, Дәулет. Иә, енді. А, сен мынаны айтасың ғой, типа X квадрат тең 4 болған кезде X тең түбір асты 4 дейміз да, X тең ол плюс минус 2 шығады емес па деп айтасың ба? Иә. Жоқ, бұл жерде енді бұл былай шығарылмайды да, на самом деле. Бұл былай шығарылады. X квадрат тең 4 деген кезде былай ойланасың сен. X тең болады. И так, 4 ненің квадраты деп ойланасың? Бұл жерде X-тің орнына сен минус 2-ні де плюс 2-ні де қоя аласың да. Сол кезде сенде по-любому 4 шығып тұр да. И то оның өзі функция болып тұр ғой. Y тең функция болып тұр ғой. Y тең болады. Y тең болады. 4-ке. Иә, Y тең X квадрат деген функция ғой бұл. Бұл сен y-тең түбір асты x деген функция емес, бұл y-тең x квадрат деген функция ғой. Соны 4-ке теңестірген кезде x-тең плюс минус 2 шықты. Көрдің ба? Сенде тәуелсіз айнымалыдан 2
тәуелсіз айналымдан 2 не шығып тұр? 2x енгізген кезде 1 y мәнін алып тұрсың 4 деген. Сен, короче, айналып жүрсің ғой, Дәулет. Сонда, ай, бір нәрсе сұрайын, мен түсінбедім. Сонда x y-ны алып қоямын, сол қай жақта квадрат болса ол? Иә. Разница жоқ. Теңдеу кезінде, разница жоқ. Басқа сұрақтар бар ма? Жоқ, жоқ. Онда былай-былай есепті шығарып бастай береміз. И алдыңғы үй жұмысынан өткізбей алған бір-екі адамдар бар. Үй жұмысын маған түгел өткізіңдер. Осы үй жұмысы уже қосылды. А деңгей, Б деңгей полностью не аламыз. Басқа сұрақ жоқ болатын болса, онда... Соны жібересіз ба, ғой? Да, қазір жіберем. Чатқа жіберем. Жақсы ма? Давайте басып есеп шығарыңдар, қолдарың бос қой, не істейсіңдер есеп шығармаңдар. Жақсы, есеп шығар. Ағай, маған да жіберіп салыңызшы. Мақұл, жіберем, давайте, жақсы. Айсқа қолын ұзынсын. Я, мен қазір сағат 3-те сабағым басталады менде. Бір минуттан кейін сабақ басталады менде. Давайте, жарайды онда, жақсы, сабағымыз жақсы. Бір де түсіндірейінші деген ғой. Я, әрине. Сұрақтарың болса қоя беріңдер, жарай ма, чатта қоя беріңдер бір-біріне. Хорошо. Все, давайте, жақсы. Ай? Мұқамаңыз есептерді жіберуге. Жарайды. Ал, Дәулет. Бір есеп болып тұрасың. Чатқа жіберсіз қазір, мен жауап беремін чаттан, мақма. Да. Жақсы. Давайте.